Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай Кентау қаласында еркін күрестен жарыс болып өтті. Оған 2000-2001 жылдары туылған жас палуандар қатысты. Шаһардың Бейбіт Атырханов атындағы балалар мен жасөспірімдерге арналған спорт мектебінде республика чемпионатына арналған жолдама сарапқа салынды. Мейрамбек Құралбек Сайрам ауданынан келген жас палуан. Бұған дейін талай спорт додасында жауырыны жерге тимеген сайып қыран. Бүгінде жеңістен үмітті, қарсыластарына да сәттілік тілеуді ұмытқан жоқ. Екібастұз аудан қаласына іріктеуге осы жарысқа дайынмын. Қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Өзімді орын алғым келеді осы жарыстарға. Ағайымның атын даңқын көтергім келеді. Осы жарыстан орнасам, Құда қаласа, Екібастұз ауданына барам. Байрақты бәсекеге облыстың түкпір-түкпірінен үміткерлер қатысты. Намысты қолдан бермеуге тырысқан балуандар боз кілем үстінде белсенділік танытты. Жас спортшылар жарыстың көркін қыздырғанда қарағылды қақжарған қазылар алқасына кім мықтын анықтау оңайға түспеді. Оңтүстік қазақстан облысының бүкіл аудандары қатысып жатыр. Бұл осы жарыста жеңген палуандар ертең Екібастұз қаласында чемпионат Қазақстаны болады. Біздің облысының намысын қорғайды. Қазақстанға бар 9 бала, тек чемпиондар ғана барады. Бәсекеде бағы жанып, бабы келіскендер марапатқа бөленді. Енді өңір спортшылары Екібастұзда облыс намысы үшін сынға түсетін болады. Кентаудан Гүлсанат Қалмырзағызы, Жанна Әлімбаева, Жандос Орынбаев, оңтүстік ақпарат.